Сириядағы шырғалаң туралы. Соңғы 4 жылдың көлемінде біз бәріміз білеміз, араб елдерінде, таяу шығыс елдерінде өкінішке орай осындай бір үрдіс пайда болды. Араб көктемі деген. Және бұл оқиғалардың барлықтарда біз қарап отсақ, ислам дінін ұстанған елдердің ішінде орын алып отыр. Өйткені баршамызға белгілі, Сирияның қазіргі билігіндегі азаматтар, олар исламның шииттік бағытын ұстанатын азамат. Ал Сирияның тұрғындарының басым көпшілігі бұлар сунниттер. Енді әрине бұл жерде біз тікелей осы қақ шиеленістің шығуына біз осы екі халықтың арасында текетірес айта алмаймыз. Бұны біреулер, мен өзім ойлаймын, қолдан жасаған бір мәселе деп. Тарихқа үңілсек, 8-ші, 9-ші ғасырда осы біз қазіргі сөз қозғап отырған Сирияның елі, осы астанасы, біз білеміз, ислам халифатының орталығы болған. Осы жерде исламның білім, ғылым мәселесі кең етек жайған. Тек қана ислам елдері ғана емес, біз айтамыз, бүкіл әлемге білім мен ғылым осы топырақтардан тараған болатын. Халықтың тек қана діни сауатсыздығы ғана емес, сонымен қатар осы зайырлы білім алу мәселесі де кейін қалып кеткеннен кейін халықтың санасы, олардың ойлау деңгейі біршама төмендеп қалып қойды. Енді әрине көптеген азаматтар осы халықтың қазіргі даму деңгейінің төмен түсіп кеткенін олар басқа елдерден көре бастады. Біздің кейін қалып кеткенімізге Европа кінәлі, болмаса біздің кейін қалып кеткенімізге Америка кінәлі деген сияқты осында айыптарды тағып халықтардың басқа ұлттарға, басқа мемлекеттерге деген аш ұзасын қоздыру процесі басталды. Ал енді біз неге бір азаматтарды сүнни болған үшін, бір азаматтарды шии болған үшін, болмаса бір азаматты күрт болған үшін, біреуін араб болған үшін, біреуін басқұрт болған үшін бөлеміз? Дін бұған еш уақытта жол берген емес.